Баршаңызға сәлем, сіздермен ерекше тағамдар әлемі. Бүгін сіздерге осындай балалық шағымыздағыдай орешкидің жасалу жолын көрсететін боламын. Барлық керекті ингредиенттер төменде көрсетілген. Ең алдымен сары майымызды микроволновкада осылай жұмсақ етіп ерітіп алатын боламыз. Содан кейін қамырын жасауға кірісейік. Ұнды міндетті түрде електен өткізіп алғаныңыз дұрыс. Ең алдымен таза ыдысымызға 2 дана жұмыртқамызды салып, жақсылап араластырып, үстіне керекті мөлшердегі шекерімізді салатын боламыз. Және де жақсылап араластырып, ерітілген майымызды қосамыз. Достар, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, алдағы уақытта оңай және дәмді рецепттермен бөлісетін боламын. Мінекей, ерітілген майымды қосудамын, жақсылап венчиктің көмегімен араластырамыз, және де електен өткізілген ұнымызға міндетті түрде разрыхитель қосуды ұмытпаңыз. Құрғақтай бір-бірімен араластырып алсаңыз болады. Содан кейін барып қоспамызға қосып, жұп-жұмсақ етіп қамыр илейтін боламыз. Осылайша қопсытқыш қосылған ұнымызды бірнеше бөлікке бөле отырып салып, ең басында венчиктің көмегімен, содан кейін қолдың көмегімен жұп-жұмсақ етіп қамыр илеп алатын боламыз. Осылайша орешкиіміздің негізгі құрамы дайын болады. Оларды жақсылап пісіріп алғаннан кейін ішінің начинкасының, яғни салмасының қалай жасалатынын көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін көруіңізге кеңес беремін. Мінекей, осындай орешки пісіруге арналған арнайы құрылғыны керекті температурасына ысытып алып, осылай дөңгелек кішкене көлемде қамырымызды ыңғайлы етіп дайындап аламыз және қызып тұрған құрылғымызға салатын боламыз. Кем дегенде 3-4 минуттың ішінде қызарып, әдемі болып пісіп шығады. Мінекей, осылайша 3-4 минуттың ішінде әп-әдемі болып қызарып пісіп шығады. Ақырын ғана қолыңызды күйдіріп алмай, барлығын алып алғаныңыз дұрыс. Осылайша барлық қамырды пісіріп аласыз, содан кейін начинкасын дайындай беруімізге болады. Салмасы өте қарапайым дайындалады. Қайнатылған сгущенка, яғни вареный сгущенканы керекті мөлшерде алып, ерітілген сары майымызды қосып, және де грецкий орех қоссаңыз да, қоспасаңыз да болады. Егер қоссаңыз өте дәмді болып шығады. Мінекей, керекті мөлшерде грецкий орехымды ұнтатып, осы салмамызға салдым, жақсылап араластырып, пісіп тұрған орешкалардың ортасын толтырып салып шығатын боламыз. Бар болғаны осы, достар, өте дәмді және көп болып шығады. Үй ішіңіздің бәріне жететініне сенімдімін. Достар, егер сіздерге рецепт ұнаған болса, өз пікірлеріңізді қалдыруыңызды өтінемін. Сіздермен кері байланыс мен үшін өте маңызды. Және де каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта оңай деген дәмді рецепттермен бөлісетін боламын.